Қыздар, бүгін біз міне осындай салфетка тоқитын боламыз. Өте оңай. Қазір маған міне осындай 1,5 или 2 мм крючокты алсаңыздар болады. Сосын мен міне осындай иранский жіпті қолданамын. Осындай кішкентай жіпті қолданамын. Біз қазір осылай міне круг жасаймыз. Сосын мына жерде мынау біздің рабочий жібіміз. Мына жерден осылай жоғарыдан жіпті аламыз да осылай замыкать етеміз. Тағы бір көрсетейін сіздерге. Осылай жасаймыз. Мына жерден жіпті аламыз да осылай замыкать етеміз. Сосын 1, 2, 3 сақина, тағы плюс 1 сақина тоқисыздар. Сосын тап осының ішіне столбиксы накидым жасаймыз. Ол үшін қараңыздар, жіпті осылай үстінен аламыз крючоктың. Сосын сақинаның ішіне кіргіземіз. Сосын қараңыздар, былай, сосын былай жасаймыз. Бір сақина тоқимыз. Осылай жіпті үстінен аламыз. Мынаның ішіне кіргіземіз. Сосын осылай, сосын осылай. Үшеу болды бізде. Тағы бір сақина тоқимыз да арасына осылай кіргіземіз. Менде чурчул болып шықты. Тағы осыны 12-сін тоқимыз. Бесіншісі, алтыншысы, жетіншісі, 8, 9, 10, 13-сі, 11 және 12. Енді біз осылай 12-сін тоққаннан кейін мына қысқа жіпті аласыздар да тартасыздар. Осылай тартасыздар да бір сақина жасайсыздар да. Мияқтан 1, 2, 3-сіне осылай қосасыздар. Енді қараңыздар, біз енді тағы 1, 2, 3 сақина тоқисыздар. Сосын мынаның ішіне тағы бір столбиксы накидым тоқимыз. Сонда бізде 2 болды деген сөз. Енді тағы арасына 1 сақина тоқимыз да, тағы осы жерге 2 столбиксы накидым тоқисыздар. Арасына 1 сақина тастайсыздар да 2 столбиксы накидым тоқисыздар. 1 сақина, 2 столбик накидым. 1 сақина, тағы мынаның ішіне 2 столбиксы накидым тоқисыздар. Тағы осылай соңына дейін тоқи бересіздер. Қараңыздар. Енді 1, 2, 3-сіне осылай қараңыз. Арасында 1 сақина бар. 3-сіне осылай столбик без накидымен қосамыз. Сосын енді қараңыз. Мына жерге столбик осылай без накидамен бетіп қараңыз. Біреу, екеуін істейсіздер. Енді 1, 2, 3 сақина тоқисыздар да мына жерге, мына ішіне 2 столбик накидым тоқисыздар. Біреу, екеу. 1 сақина тоқисыздар. Мынаның ішіне 3 столбик накидым тоқисыздар. Біреу, екеу, үшеу. 1 сақина тоқисыздар. Мына жерге біреу, екеу,
үшеу. Бір сақина. Осыны қайталап тоқи бересіздер. Екеу, үшеу. Міне қараңыздар. Енді осыны айналдырып тоқисыздар. Міне қараңыздар, осылай дөңгелек болды. Ортасына бір сақина, сосын 1, 2, 3. Үшіншісіне осылай қосамыз. Енді қараңыздар. Мына жерге столбик бес накидамен қараңыздар. Осылай кіргізіп тоқимыз ортасына дейін. Сосын 1, 2, 3 сақина. Қасына тағы бір столбик накидым. Сосын 1 сақина. Тап осы жерге тағы 2 столбик накидым тоқимыз. Сосын арасына 1 сақина қалдырып кетеміз. Мына жерге 2 столбик накидым. Арасына 1 сақина, 2 столбик накидым. 1 сақина. Мына жерге 2 столбик накидым. Арасына 1 сақина. Тап осылай. Қараңыздар. Айналдырып тоқып шығасыздар. Қараңыздар, енді осылай айналдырып тоқыдым. Енді 1 сақина. Үшіншісіне осылай қосамыз. Енді мына ортасы бар емес пе? Соған дейін барамыз. Арасына кіргізіп тұрып. 3 сақина жасаймыз. Мынаның арасына 1 столбик накидым тоқимыз. Сонда мынаумен екеу болады. 1 сақина. Мына жерге 1 столбик накидым. Екінші столбик накидым. Бұл жаққа 2 столбик накидым тоқимыз. 1 сақина. Мынаның арасына 1 столбик накидым. Екінші столбик накидым. Сонда 2 столбик накидым тоқимыз мына бір ортасына. Арасына 1 сақина қалдырып кетеміз. Қараңыздар. Тап осындай қылып. Міне қараңыздар. Кішкене мынандай болып қалса, мына бетіп тарт жүресіздер. Енді қараңыздар, 1 сақина. Осылай енді үшіншісіне қосасыздар. Енді арасына осылай мына жерге келуіміз керекпіз. Біреу. Екіншісі. Тағы 1, 2, 3. 2 столбик накидым жасаймыз осы жерге. Сосын арасына әдеттегідей 1 сақина тастаймыз. Мына жерге 3 столбик накидым тоқисыздар. 2, 3, 1 сақина. 3 столбик накидым. 1 сақина. 1, 2, 3. Қыздар тағы осылай айналдырып тоқисыздар. Қыздар қараңыздар, міне енді 1 сақина тоқиын. Сосын міне осылай қосамыз. Сосын міне мына жерге арасына 1, 2, 3 дейміз. 1, 2, 3 столбик накидым. Тағы 1 столбик накидым. Тап мынаны қалып тоқыдық. Келесі жолда тап солай қайталайсыздар. Міне. Тап осыны қайталап соңына дейін келесіздер.
міне қараңыздар, кішкене осындай болады, соны осылай тартып жібересіздер. Сосын міне бір сақина тоқисыздар да, бір сақина тоқисыздар да, міне бір, екі, үшіншісіне осылай кіргізесіздер. Сосын қараңыздар. Екі, үші. Бір, екі, үш. Столбиксына кидім. Бір сақина. Бір, екі. Бір сақина. Тавышы бір, екі. Кидім. Бір, екі. Bir, iki, міне қараңыздар, соңына дейін осылай тоқыдым. Енді осылай жалғастырасыздар. Осына тағы айналдырып жалғастырасыздар. Мен қараңыздар, екеуін тоқыдым. Енді бір сақина тоқисыздар. Сосын үшіншісіне осылай қосасыздар. Сосын арасына бір, екі, үш. Бір, екі. Бір сақина. Бір, екі. Бір сақина. Бір, екі. Ой, мына жаққа кесіп кеттім. Үш. Үшеуден істейсіздер. Үшу. Бір. Екі. Үшу. Да осылай үшеуден тоқисыздар. Міне қыздар, осылай тоқисыздар. Қазір міне осындай болып шықты. Енді бір сақина тоқисыздар. Міне үшінші сақинамен арасын қосасыздар. Және ортасына дейін осылай столбик без накидамен ортасына дейін апарасыздар. Сосын 1, 2, 3, 4, 5 сақина тоқисыздар. Және осы араларындағы бір сақина бар емес пе, соған осылай столбик без накидамен қосып шығасыздар. 5 сақина тоқисыздар және араларына столбик без накидамен қосып шығасыздар. Не 3, 4, 5. Не арасы бар емес пе? Соған осылай тоқып шығасыздар. Бес сақина осылай
оқып шығасыздар. Осылай соңына дейін қыздар тоқисыздар. Қыздар міне соңына жеткен кезде міне осы екі үйдің арасын осылай столбик бисін накидаммен қосасыздар. Міне сізге тағы бір көрсетіп жіберейін. Не, қараңыздар. Осы екі үйдің арасына осылай қосасыздар. Және сіздер қазір 3 сақина тоқисыздар. Сосын 7 столбик с накидом тоқисыздар. Екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, бесіншісі, алтыншысы. Қыздар осылай столбик с накидамен келесісіне қосасыздар. Жалпы қыздар негізі 8 столбик с накидом болады. Жаңа біріншісінде мен 7-еуін тоқып қойғанмын. Жалпы негізі 8 болады. Міне осылай 8 столбик с накидом тоқисыздар. Міне. Мына келесіне столбик бис накидамен қосасыздар. Міне тап осылай 8 столбик с накидом және келесі осындай 5 сақинаның ішіне столбик бис накидамен қосамыз. Тап видеода көрсетілгендей тоқисыздар. Қыздар үшінші сақинамен ең төменіне бар. Қараңыз, үшінші сақина төменіне осылай қосасыздар. Төмен жағынан жіпті аласыздар да. Міне сізге рұқсат көрсетейін. Үшінші сақина және осы төменгі жаққа осылай қосасыздар. Сосын жіпті қиып тастайсыздар, болмаса немесе қосып жұлып тастайсыздар. Сосын осылай жіпті көрсетпей ішіне мен столбик бис накидамен тоқып, арасына тығып көрсетпей қойып қойдым. Тап солай өздеріңіздің қалауыңыз бойынша істей бересіздер. Қыздар, міне біздің салфеткамыз бітті. Бұны чайниктің астына қоятын қылып немесе ұстағыш ретінде қолдансаңыздар да болады. Сіздерге менің видео сабағым ұнады деген ойдамын. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, маған подписаться етуді ұмытпаңыздар. Осындай түрлі әдемі түрлерін тоқып үйренсеңіздер болады. Маған қолдау көрсетіп кетіңіздер. Көп рахмет.